Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар, дізгінде Алмас Байдрахман. Асқар Мамин жұмыс сапармен Қостанай облысында болды. Премьер-министр ауыл шаруашылық техникасын өндіруге арналған инвестициялық жобалар мен автомобиль өнеркәсібіндегі жобаларды іске асыру барысына баға берді. Сондай-ақ, премьер-министрдің қатысуымен Қостанайда Kia автомобильдерінің өндірісі басталды. Толығырақ алдағы бейне материалда. Премьер-министр Асқар Мамин жұмыс сапармен Қостанай облысында болды. Үкімет басшысы барған нысандардың бірі салынып жатқан темір балқыту зауыты. Зауыттың құрылысы 2023 жылы аяқталады, ал бірінші кезең 2021 жылдан қазанда аяқталады. Бұл 300 жаңа жұмыс орнын құруға мүмкіндік береді. Асқар Мамин өзінің сапарында болған тағы бір нысан Агромаш Холдинг акционерлік қоғамының оқшаулау орталығы. Локализация орталығы 36 мың шаршы метр құрайды. Ол жаңа қондырғылармен жабдықталған өндіріс орнынан тұрады. Қазақстанда баламасы жоқ дәнекерлеу алаңдары, кескіндеме стендтері және локализация тұрғысынан сапалы жаңа деңгейге шығуға мүмкіндік беретін көптеген қондырғылар болады, дейді Агромаш Холдинг акционерлік қоғамының бірінші вице-президенті Динара Шүкіжанова. Айтпақшы, жабдық индустриялық даму қор акционерлік қоғамының қаржы құралдары арқылы сатып алынды. Локализация орталығы автомобиль өнеркәсібі үшін 1000-нан астам компоненттер шығаруды, сондай-ақ ауыл шаруашылық техникаларын шығаруды жоспарлап отыр. Автокөлік компанияларының басшыларымен кездесуде Асқар Мамин алдағы ынтымақтастықтың келешегін талқылады. Қазақстанда ауыл шаруашылық техникасын оқшаулау мен өндіруді арттыру мәселелері көтерілді. Біз үшін Қазақстан нарығы Ресейден кейінгі екінші орын алады. Ол тез өсіп отыр. Біздің техникамыз осында сұранысқа ие, танымал. Сондықтан бұл жоба стратегиялық маңызды деп санаймыз. Біз оның ең сәтті орындалу үшін барлық күш-жігерімізді саламыз, дейді Петербург трактор зауыт акционерлік қоғамының директоры Сергей Серебеков. Келіссөздер нәтижесінде 9 құжатқа қол қойылды. Инвестициялық келісімшарттар, сондай-ақ өнеркәсіпті құрастыру және автомобиль өнеркәсібінде бірлескен жобаларды іске асыру туралы келісімдер. Сондай-ақ, премьер-министр Kia Motors Ресей және ТМД президенті Ким Джин Хаммен бірге Сарыарқа автопром зауытында Kia өндірістік желісінің ашылу салтанатына қатысты. Біз толық өндірістік цикл дәнекерлеу, сырлау және автомобильдерді құрастыру бойынша жұмыс істейтін Қазақстандағы жалғыз зауытпыз. Бүгін біз үшін маңызды оқиға. Kia автокөлік құрастыру желісі басталды. Біз Kia-ның қалыптасқан бренд екенін білеміз. Біз оны Қазақстанда іске қосқанымызға өте қуаныштымыз, дейді Сарыарқа автопром серіктестігінің басқарма басшысы Владимир Антух. Осы жоба аясында жылына 20 мың Kia көлігін шығару жоспарланып отыр. Қостанай облысына есірткі жеткізуге арналған үлкен арнаны облыстағы полиция жауып тастады. Есірткі бизнесінің ұйымдастырушысы, жеткізуші мен курьерлері қамауға алынды. Тұтқындаулар бір уақытта Қазақстанның бірнеше облыстарында жүргізілді. 10 келіден астам марихуана мен гашиш тәркіленді. Қостанай полиция бөлімінде арнайы операция егжей-тегжейлі айтылды. Қазақстанның оңтүстігінен солтүстікке есірткінің көтерме партиясын жеткізу мен сатуды ұйымдастырған қылмыстық топ мүшелерін Қостанай полициясы ұстады. Операция 22 наурызда еліміздің бірнеше облысында жүргізілді. Қостанай, Жамбыл облыстарында және Нұр-Сұлтан қаласында 8 адамнан тұратын қылмыстық топ құрылды. Олар Қазақстанның оңтүстік облыстарынан гашиш пен марихуана есірткі заттарын жеткізуді ұйымдастырған және сатумен айналысқан. Қостанай облысында қылмыстық топ мүшелерінен тәркіленген есірткінің жалпы салмағы 10 келіден асады, дейді облыстық есірткіге қарсы басқармасы басшысының орынбасары Ербол Қарымсақов. Қолға түсіру шарасын бір уақытта Қостанай полицейлерінің 7 тобы жүзеге асырды. Бұл барлық күдіктілерді, соның ішінде басты күдікті 51 жастағы ветеринар дәрігер Денис Фауданның тұрғыны да қамауға алынды. Ол ұйымдастырушы ретінде полицияның назарына биылғы жылдың қаңтарында іліккен еді. Шу өңірінің тумасы, Қостанай облысының тұрғыны, курьер ретінде тартылған. Есірткіні жіберуші Шу ауданының 67 жастағы азаматы, дейді Ербол Қарымсақов. Есірткі сатуға Қостанай облысының 5 тұрғыны тартылды. Олардан да тәркілеу жүргізілді. Есірткінің кезекті партиясын тасымалдау кезінде курьерден салмағы 5 килограммнан асатын гашиш салынған пакет тәркіленді. Ұйымдастырушыдан тұрғылықты жері бойынша 26 гашиш таблеткасы, сондай-ақ ақша мен банк карталары табылып тәркіленді. Олардың әрқайсысын 5 граммнан сатады деп есептейік, 2000 доза шығады. Бұл шамамен 14 миллион теңге, дейді Ербол Қарымсақов. Есірткі қылмыстарына қарсы іс-қимыл басқармасы қызметкерлерінің айтуынша, Қостанай облысында жыл басынан бері 130-дан астам есірткімен байланысты қылмыстар мен құқық бұзушылықтар анықталған. Тәркіленген тыйым салынған заттардың жалпы салмағы 17 келеден асқан.
Қостанай облысында болуы мүмкін су тасқынына дайындық жалғасуда. Өткен аптада төтенше жағдайлар қызметі су қоймаларында жарылыс жұмыстарын жүргізді. Облыс аумағының 90% әлі күнге дейін қармен жабылған. Қазіргі уақытта 8,5 мың тұрғыны бар 95 елді мекен су басуы мүмкін аудандарда. Барлық түсіндіру шаралары жүргізілді. Қазір көп нәрсе ауа райының жағдайына байланысты. Аудандағы су тасқынына дайындық туралы алдағы бейнематериалда. Төтенше жағдайлар қызметі ықтимал су тасқынына белсенді дайындалып, оның алдын алу үшін барлығын жасауда. Қостанай облысының 7 ауданында жоспарланған жару жұмыстары аяқталды. Құтқарушылар қазір ауа райы қолайлы екенін айтады. Түнгі аяз және күндізгі жылыну қардың қарқынды еруіне жол бермейді. Қалалар мен аудандардың әкімдіктері елді мекендерден қарды шығару бойынша белсенді жұмыс жүргізуде. Сондай-ақ республикалық, облыстық және жергілікті маңызы бар барлық жолдардағы құбырларды тазарту бойынша белсенді жұмыстар жүргізілуде. Бүгінгі күнге дейін республикада біз барлық құбырларды 87% тазартып бітірдік. Облыстық және жергілікті жерлерде бұл бағыттағы жұмыстардың 50%-дан астамы орындалды, дейді облыстық төтенше жағдайлар департаменті басшысының орынбасары Азамат Орынбаев. Су басуы мүмкін облыста 95 елді мекен қалады. Бұл ауылдарда халық санағы жүргізіліп, үй жануарлары саналды. Үлкен су келген жағдайда адамдар дайындалған эвакуациялық пункттерге жеткізіледі. Сонымен қатар малды айдап шығаратын қауіпсіз орындар анықталды. Өңірдегі күш ресурстарының дайындалған топтары шамамен 3000 адам, 1085 бірлік техника. Сонымен қатар төтенше жағдайлар департаменті ықтимал жағдайда жедел әрекет ету үшін қосымша 2 топты дайындады. Әр топта 23-25 адам және 7-8 техника бар. Егер жағдай ушығып кетсе, олар бірден әрекетке көшеді, дейді Азамат Орынбаев. Сонымен қатар 1 наурыздан бастап төтенше жағдайлар қызметі аймақтарды бақылауға, сондай-ақ су жолдарын қадағалауға арналған ғарыш түсірілімдерін алады. Бізге берілген соңғы суреттерге сәйкес шамамен 90% әлі қар жатыр. Тағы да қайталап айтамын, ауа райы қолайлы. Былайша айтқанда, күндіз ериді, ал қар түнде қатады. Бұндай ауа райы қардың жаппа еруіне жол бермейді, дейді Азамат Орынбаев. 5 сәуірден бастап Қостанай қаласы төтенше жағдайлар департаментінің базасында аймақтағы су тасқыны жағдайына сағаттық мониторинг жүргізетін штаб орналастыру жоспарлануда. Әрі қарай жалғастырамыз. Қостанайда қоғамдық көліктерге сараланған тарифті енгізу тарихы жалғасын тапты. Қолма-қол ақшасыз төлемге толық көшу күндері қайта ауысты. Бұл жолы мектеп оқушыларының ата-аналары көп болды. Олар таңертең балаларына әлеуметтік картаны алу үшін Қазпошта бөлімшелерінің біріне келді. Куәгерлердің видеоға түскен толқуы қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы өкілдерін дифференциалды тарифті енгізу мерзімдерін қайта қарау туралы брифинг жинап, есеп беруге мәжбүр етті. Қазпошта кеңсесінде жиналғандар әлеуметтік қашықтық ережелерін мүлдем сақтамайды. 3 күннен кейін автобустар барлық санаттарға сараланған тариф енгізілейін деп жатқанда коронавирусты қайтсын. Мектеп оқушыларының ата-аналары абыржып, көлік карталарын уақытында алуға тырысады, бірақ қолға түспеген карталар өте көп. Уақыт аз, оларды тек осы жерден алуға болатындығын айтқан. Нәтижесінде осындай пікірлер. Үнемі тәртіп жоқ, олар жолақы жүйесін ойлап тапты, бірақ оны қалай алу жүйесі мүлдем ойластырылмаған. Ал қазір 21 ғасыр. Мен бүгін келіп картаны алдым. Осындай тобырдың ішінен аяғым мен қолымнан айырыла жаздадым. Бұл жер жындыхана сияқты. Ұйымдастырылмаған, дейді тұрғындар. Мұнда жағдай қостанайлықтардың наразылығын тудырғаны соншалық. Қазпошта мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылық өкілдері шұғыл түрде брифинг жинап, болған оқиғаның себебін айтты. Картаны мектептерде береміз деп уәде берді, бірақ бізге мектептерде беруге тыйым салынды. Өйткені 1 сәуірден бастап барлық балалар мектепке барады. Сондықтан ол жерде көпшілік жиналады. Бізге тыйым салынды. Сондықтан оларды осында беруді жөн көрдік, дейді Қазпошта Қостанай филиалы директорының орынбасары Әбілхан Дауылбаев. Қазпоштаға жиналған адамдардың қарасы қалың. Нәтижесінде сараланған тариф енгізудің уақыты барлық санаттағы адамдар үшін кейінге қалдырылды. Шешім қабылданды. Сараланған тариф 1 маусымға дейін енгізілмейді. Біз Қазпоштамен бірге осы карталарды мектептерден беру кестесін дайындап жатырмыз, дейді тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің басшысы Наурызбай Мусин. Бұл шешімді оқушылардың ата-аналары басынан бастап күткен. Жол карталарын мектептерде тіпті сабақ кестесінен тыс уақытта тарату әлдеқайда ыңғайлы және қауіпсіз. Бірақ бұл тек оқушыларға қатысты. Ал зейнеткерлер көлік карталарын Қазпошта кеңселерінің бірінен алуға мәжбүр болады. Ал нашар көретін адамдарға келетін болсақ, оларға карталар беру мәселесі 1 маусымға дейін пысықталады. Қалған қостанайлықтар картаны қиындықсыз ала алады деп үміттенеді. Бүгінгі таңда бізде 26 мың карта сатылымға шығарылды. Біз 64 мыңын саттық, оның 37 мыңы іске қосылды. Қалған 27 мыңы әлі күтуде, дейді Наурызбай Мусин. Мектептерде оқушыларға
карталарды алуға болатынына қарамастан, олар Қазпошта арқылы іске қосылады. Осы жағдайға байланысты қайтадан дүрбелең туғызбау үшін ата-аналарға мектептік чаттар арқылы қосымша ақпарат беріледі. Осы уақыт аралығында карталарды алмағандар барлық санат бойынша 1 маусымға дейін ескі тарифпен жүре алады. Сәуір айынан бастап республикадағы мектептерде оқыту формасы эпидемиологиялық жағдайға байланысты өзгереді. Жасыл және сары зоналарда орналасқан аймақтарды әдеттегідей білім алуға болады. Бұл ереже барлық оқушыларға қатысты болмақ. Бірақ қызыл аймақтағы мектеп оқушыларының көпшілігі қашықтықта қалады. Сонымен қатар Денсаулық сақтау министрлігі инфекция қаупі төмен аудандардың оқушыларына арналған маска режимін жеңілдету туралы хабарлады. Әріптестерім 4-90-да оқу ережелермен форматы туралы толығырақ айтып береді. 1 сәуірде Қазақстанда оқушылар үшін 4-90 басталады. Кейбір балалар үшін оқу қайтадан онлайн режимінде өтеді, бірақ көпшілігі мектептеріне оралады. Рас, бұл коронавирустың таралу аймағына байланысты болмақ. Мәселен, жасыл және сары аймақтардың оқушылары сыныптарда оқуға мүмкіндік алады. 4-90 аймақтар төмен және орташа қауіпті аймақтарда орналасса, барлық оқушылар аралас білім беру форматына көшеді. Кейбір пәндер дәстүрлі форматта, ал кейбіреулері қашықтықта болады. Сонымен қатар 300-ге дейін оқушысы бар шағын жинақты мектептер дәстүрлі форматта оқуды жалғастырады, дейді білім және ғылым вице-министрі Шолпан Қаринова. Министрлік сабақтарда тек негізгі пәндерді дәстүрлі түрде өткізуге кеңес береді. Музыка, еңбек немесе информатика сияқты сабақтарды қашықтан қалдырған жөн. Бірақ белгілі бір пәндерді таңдау туралы соңғы шешімді мектеп өз бетінше қабылдайды. Тұрақты оқу режимі белгілі бір ережелерді сақтауды талап етеді. Олардың ішінде бір кабинет, бір сынып қағидаты. Сондай-ақ оқушылардың саны 25 адамға дейін болуы қажет. Міндетті мектеп формасы қажет емес. Балалар мектепке таза, жайлы киіммен бара алады. Сабақтың ұзақтығы дәстүр бойынша 40 минутты құрайды. Мектептерде оқу процесін ұйымдастырған кезде барлық эпидемиологиялық шаралар қарастырылады, дейді Шолпан Қаринова. Ерекше жағдайларда ата-аналар балаларын қашықтан оқытуға қалдыралады. Мұндай мүмкіндікте ковид ауруымен ауыратын балаларда ғана емес, сонымен қатар жұқтырғандармен байланыста болған адамдарға да ұсынылады. Қызыл аймақтың мектеп оқушылары үшін аралас оқыту тек 1 және 5 сынып оқушылары үшін, сондай-ақ 9 және 11 сынып оқушылары үшін жалғасады. Барлық қалған балалар қашықтан оқитын болады. Сонымен бірге Денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері облыстарда індеттің таралу деңгейіне орай мектептерде оқыту өзгеретінін хабарлайды. Қолданыстағы талаптарға сәйкес шектеу шараларын қатаңдату эпидемиологиялық ахуал асқынған жағдайда 5 күннің ішінде жасыл аймақтан сарыға немесе сардан қызылға ауысқандар жүзеге асырылады. Ал карантиндік шараларды жеңілдету қызыл аймақтан сары аймаққа немесе сардан жасыл аймаққа өткеннен кейін 7 күннің ішінде жүргізіледі, дейді санитарлық эпидемиологиялық қадағалау комитеті басқармасының басшысы Марал Рахымжанова. Тағы бір қосымша ақпарат бар. Сары және жасыл аймақтардың оқушылары бетпердесіз жүре алады. Рас, бұл үшін білім беру мекемесі сырқаттанушылық жағдайында 7 күннен артық қолайлы жағдайды сақтау керек. Бірақ қызыл аймақтың мектеп оқушылары аралас білім беру кезінде қорғаныс құралдарын киюді жалғастырады. Қостанай облысында оқудың қалай ұйымдастырылатыны туралы келесі жаңалықтарда жариялаймыз. Қазір уақытта облыстық білім басқармасы осы мәселе бойынша арнайы ақпарат әзірлеуде. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше қош сау болыңыздар.